Сәлем, сәлем, достар! Менің арнама, видеома қош келдіңіздер! Сіздермен бірге мен, Аржан Тока. Және де бүгін бізде Дүкенші қыздың екінші сезонының екінші бөлімі, достар. Ендеше біз видеомызды бастаймыз. Таң атады. Ой, қайырлы таң! Таң атып қалыпты ғой. Барып жуынайын. Так, мінекей, суды ағызайын. Ойбай, бетті, қолымды жуып алайын. Так, болдым енді. Мінекей, болдым тісімді жуып. Енді қолыма крем жағып алайын. Міне, міне. Енді барып шашымды тарап алайын. Так, болды. Енді барып сіңлімді оятайын. Так, аты кім еді? Айару. Айару, тұр! Айару, тұршы! Ойбай, әпке, не болып қалды? Той, кішкене ұйықтай тұрайыншы. Ұйықтамайсың, тұрсайшы. Мен бүгін жұмысқа кетуім керек, ерте шығамын. Жұмысқа? Бүгін демалыс еді ғой. Жоқ, бүгін понедельник және мен жұмысқа шығу керек. Сіз кеше айттыңыз ғой, кеше айттыңыз ғой, ертең қыдырамыз деп. Қыдырмайтын болып қалдық. Той, әпке, мен, сіз маған уәде бердіңіз ғой. Қойшы, келесі жолы қыдырамыз. Жарайды, барып бет қолыңды жуып кел. Иә, болдым жуып. Енді жүр, барып таңғы ас жасайық, маған көмектес. Жарайды. Сосын жұмысқа барамыз. Мен де барам ба? Сен келесі аптадан бастап мектепке барасың. Не, мектепке? Нешінші сынып оқимын? Ой, сен бірінші сынып оқисың. О, жарайды, әпке, жарайды. Отыра тұр, мен қазір таңғы ас жасап алайын. Так, ой, холодильникке дым жоқ қой. Ой, бар екен ғой. Так, пицца жейсің бе? Иә, жеймін. Онда пицца мен сок ішейік бүгінде. Міне, мына сокты, сөйтіп пиццаны жейміз. Келе ғой. Ой, жарайды, қазір. Қолыңды жудың ба? Иә, жудым, әпке. Так, мынау менің пиццам, мынау сенікі. Сок құяйын ба? Иә. Мінекей, мына маған. Болды. Ал, ас болсын. Рахмет, сізге де ас болсын. Иә, рахмет. Пиццаны жеп ал. Жарайды. Енді сен бара бер. Сен барып киіміңді дайындай бер. Бүгін осы апта менімен жұмыста жүрсең, келесі аптада сен уже мектепке барасың. Бірінші классқа ма? Иә, бірінші классқа. Ура! Жарайды, барып ойнай тұр. Мен батутқа секіремін. Ал мына жерді жинау керек. Болды, мен дайынмын. Ой, қазір. Сумкаңды аласың ба? Білмеймін. Жарайды, жүрші, кеттік тез тез. Жарайды, жүр. Мәссаған, әпке, мына жердің өзгергені байқалып тұр ғой. Иә. Әпке, кеттік, тезірек кірейікші. Ой, жарайды, қазір мұнда кішкене отыра тұрайықшы. Мәссаған, қашан істеп қойған? Әпке, кеттік қазір. Ай, жарайды, жүр, кеттік. Ура! Кірейік. Айтпақшы, әпкем келді ме? Қандай әпке? Ой, кім ше? Алина әпке ше? А, иә, ол қазір келеді, жарты сағаттан соң. Жарайды. Так, сен не істейсің? Білмеймін. Мен мұнда отыра тұрайын қазір, тоқтап тұр. Ештеңке өзгермепті. Мен осында аралай тұрайын. Мә, мына жастықтардың күштісін ай. Мә, торт жегім келіп кетті ғой. Не деген дәмді! Ой, жарайды, кеттім, барып әпкем қасына барайыншы. Әпке. Ау, Алина әпкем қашан келеді? Білмеймін, қазір келіп қалады. Жарты сағаттан соң. Ой, сәлем. Ой, сәлем, қалайсың? Жақсы, өзің қалайсың? Ал, жұмысты бастап кеттің ба, не? А, жоқ, енді ғана жарты сағат бұрын келгенмін ғой. О, Алина әпке, қалайсыз? Ой, жақсымын. Өздерің қалайсыңдар? Жақсы. Жарайды, жұмысқа кірісе береміз бе? Әлі адам келмеді ме? Жоқ, жоқ, келмеді. А, жарайды. Достар, мынау Алина деген, бұл олардың бұрыннан бері танысы. Осы Айдана дүкенді сатып алып ашқаннан бері бірге болып жүрген, көмектесіп жүрген досы деп айтсам болады. Вот. Так, мына дүкенге кіріп көрейінші, не бар екен. Ой, клиент келе жатыр, отырыңдар, отыр, отыр. Сен осында тұрып тұр. Мен ана бөлмеде бола берейін. Так. Ой, сәлеметсің бе? Ой, сәлеметсіз бе? Қош келдіңіз біздің дүкенге. Қош көрдік. Пакет аласыз ба? Иә, иә, пакет алу керек. Сіз тағам аласыз ба или зат аласыз ба? Тағам алам. Онда анау қоңырын алу керексіз. Жарайды. Азық-түліктер қайда? Анау бөлмеде. Жарайды. Ой, сәлеметсіз бе? Сәлеметсіз бе? Мен үйге не алсам болады екен? Так, жүзім алайын. Ананас алайын. Сосын артыш. Ой, и сосын нан алайын. Нан қаншадан? Білмедім, оны кассадан көресіз ғой. Ой, жарайды. Болды, мен осыларды аламын. Деп берейін бе? Иә, иә. Міне. Достар, Айдана бұл дүкенде тек қана азық-түлік сатпайды, көріп тұрғандарыңыздай. Ол бұл жерде түрлі заттар, ойыншықтар, кітаптар, жастық, сондай заттар да сата береді. Болды. Қанша теңге менен? Сен 3,5 теңге. Қазір Каспийден төлей салам. Осылайша адамдар оның дүкеніне келіп, түрлі заттар және тағамдар алуға келеді. Так, мен аны алайын. Анашым, ал. Пожалуйста, ана жерде мороженое алайықшы. Болмайды, тамағын ауырады. Сәлеметсіз бе, мен кітаптарды алуға келген едім. Иә, иә, сол жерден көре беріңіз. Так, қайда анау? Ой, иә, не көрейін деп жатсыз? Мен мынау қызыма ертегі кітап алайын деп едім. Бұл ертегі кітап емес. А, қайсысы? Міне, осы жақсы кітап, осыны алыңыз. Жарайды. Осылайша көп адамдар келіп, оның дүкенінен түрлі заттар сатып алады. Сосын осылай көп адамдар келіп сатып алып, бір күн өтеді, яғни кеш болады. Осылайша кеш болады. Айдана, уже кеш болып кетті, сағат 6:30 болды. Жабыла береміз бе? Иә, жабыла берейік. Барып жарықтарды өшіріп келші. Жарайды. Так. Осы жақтықын қалдыра сал. Қазір мына заттарды түгелдеп, есікті құлыптап шығамыз. Әпке, мен ана жерде отыра берейінші. Иә, иә, отыра берші. Так. Болды ау, кажется, болды. Кеттік, шыға берейік. Болды, светтерді өшірдік. Сыртындағы свет. Жарайды, мен кеттім, сау бол. Сау бол. Ертең жұмысқа ертерек келемін. Жарайды, мен де. Сау бол, сау бол. Кеттік, жүгірейік. Сен жат, тез-тез. Жарайды, әпке. Қайырлы түн. Ай, ұйықтаймын. Жарықтарды өшірейін. Ал, достар, осымен біздің сериал, қарап, ой, дүкенші қыздың екінші бөлімі аяқталды. Екінші сезонының екінші бөлімі аяқталды, достар. Келесі кездескенше, сау болыңыздар.